Ұлт жоспары – Қазақстандық арманға бастайтын жол. Құқық тәртібі мен заңдылық. Екінші реформаның мәні – азаматтардың құқықтары мен бостандықтарын қамтамасыз ету, заңдарды қатаң орындау және құқық тәртібін нығайту. Жаңа азаматтық іс жүргізу кодексі мен жаңа жоғары сот кеңесі туралы заң қабылданды. Сот жүйесі мен судьялардың мәртебесі туралы конституциялық заңға, қылмыстық іс жүргізу кодексіне және әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекске қажетті өзгерістер енгізілді. Судьялыққа кандидаттарды іріктеудің қатаң тетігі мен оларға қойылатын жоғары біліктілік талаптары заң тұрғысынан қарастырылған. Осымен байланысты өзінің аппараты бар құрамы мен өкілеттілігі кеңейтілген автономды мемлекеттік мекемеге айналатын жоғары сот кеңесі түбегейлі реформаланды. Сот реформасының маңызды қыры сот төрелігін 5 сатылы жүйесінен 3 буынды жүйесіне өту. Ең бірінші апелляциялық және кассациялық инстанциялар қалады. Сот залдары сот істерін аудио және видео жазуының аппаратураларымен жарақтандырылады және жазбаларды қандай да бір тоқтауға немесе редакциялауға мүмкіндік берілмейді. Зейнетке шыққан судьяларды зейнетақылық қамтамасыз ету бойынша барлық мәселелерін шешуді қарастыратын заң қабылданады. Жергілікті билік органдары мен жергілікті қоғамдастықтарға есеп беретін жергілікті полиция қызметі құрылады. Азаматтардың этикалық нормаларды бұзған, полицияларды үстіне түсірген арыз-шағымдарды қарайтын қоғамдық кеңестер мен өзге де консультативтік кеңестік органдар құру жүйесі қарастырылған. Қылмыстық құқық бұзушылық картасы интернет-порталы құрылатын болады. Осы веб-ресурсқа елдегі барлық қылмыстық құқық бұзушылықтар жедел енгізіледі. Пенитенциарлық жүйені жақсарту көкейкесті мәселе болып табылады. Бұл жұмыс мемлекеттік жекеменшік әріптестігін дамыту шеңберінде жүргізілуі тиіс. Бұл үшін әлеуметтік оңалту кешенді дамытып, жазасын өтеп жатқан азаматтар үшін арнайы әлеуметтік қызмет көрсету стандарттары енгізілетін болады. Сот жүйесі реформасының мәні. Сот жюриі азаматтардың судьялардың іс-әрекеттеріне және судьялық корпус өкілдерінің қабылданады деп күтіліп отырған этикалық кодексті бұзу жағдайларына байланысты арыз-шағымдарды қарайтын болады. Жоғары сот жанынан дауларды, оның ішінде ірі инвесторлар қатысатын дауларды қарау үшін мамандандырылған алқа құрылатын болады. Қылмыстық іс жүргізу шеңберінде соттарда, оның ішінде сотқа дейінгі кезеңде айыптау мен қорғау арасында теңгерім қамтамасыз етілетін болуы тиіс. Қазақстандық соттардың төрағалар тарапынан басқа судьялар қабылдайтын шешімге ықпал ету мүмкіндігі мүлдем болмайды. Мемлекеттік сот орындаушыларын кезең-кезеңмен қысқарту арқылы жеке сот орындаушыларының институтын одан әрі дамытылады.